Жалғастырамыз. Сайрам ауданындағы Қарабұлақ республика бойынша халық ең көп қоныстанған ауыл. Мұнда 438 кәсіпкерлік нысан бар. Соның негізінде өткен жылы салық түсімі 114 миллион 726 мың теңгені құрап, ол 138%-ке орындалған. Міне осы нәтижеге қарап ауылдағы жағдайдың дұрыс екенін бағамдауға болады. Алайда мұнда қордаланған мәселелер де жетерлік. Бұл жайында ауыл округа әкімінің есебінде толық айтылды. Рас, Қарабұлақ ауылында кәсіпкерлік саласы қарқынды дамыған, одан елге де қазынаға да пайда көп. Ауылдық округ бойынша кәсіпкерлер тарапынан инвестиция тарту жоспар бойынша 890 миллион теңге болса, ал өткен жылы 2 миллиард 968 миллион теңгені құрап, жоспар 322%-ке орындалған. Сонымен қатар, мемлекеттік бағдарламалар да өз деңгейінде жүзеге асып, тұрғындар талаптары да назарға алынуда. Ауыл тұрғындары тарапынан жалпы 9 тұрғыннан 13-сін ескерпе айтылған. Бүгінгі таңда олардың 6-сын ескерпесі толығымен қанағаттандырылды. Қалған 6-сын ескерпелер мен жұмыстар жалғасуда, 1-сын ескерпе орындалмады. Себебі спорт кешені салуға бос тұрған жер телімі табылмаған себепті орындалмай қалды. Кәсіпкерлік қарқын алған өңірде халықтың әлеуметтік тұрмыс жағдайлары да дұрыс болатыны анық. Бұл орайда Қарабұлақ жұртшылығының жасап жатқан еңбектері зор. Дегенмен кемшіліктер де жоқ емес. Соның ең күрделісі, кейбір азаматтарымыздың еліміздегі енгізілген карантин талаптарына бағынбай, жиын тойлар өткізуі. Аудан әкімі Ұласбек Сәдібеков өз баяндамасында осы бір өзекті мәселелерді баса айтты. Ал Қарабұлақта 100 адам жинап той жасайды. Ешқандай сақтық шаралары жоқ. Құлшылық ету үшін Алланың үйі мешітке баруға тыйым салынады. Жұма намазға баруға болмайды. Ал Қарабұлақта кәсіпкерлер 60 адамды жинап алып бильярд ойнатады. Жауапкершілік сезіну деген атымен жоқ сияқты. Адам өзі үшін алаңдамаса да үйінде отырғандарға жаны ашу керек емес пе? Құрметті ауыл тұрғындары, отан отбасынан басталады деген ең болмағанда өз үйіңіздегі жақын адамдардың денсаулығы үшін жауапкершілікті сезінуге шақырамын. Есептік жиын карантиндік жағдайға байланысты онлайн түрінде өтті. Әйтсе де тұрғындар оны интернет арқылы бақылап, ерте келгенде өздерін толғандырған сауалдарында қойып отырды. Бұқарадан түскен барлық сауалдарға нақты жауаптар беріліп, өтініштер мен тілектер сала мамандары тарапынан назарға алынды. Сайрам ауданынан Мұхтар Атабек, Талғат Телеубеков, Гүлмар Жанмолда. Дос, жаңалықтар. Шымкент қаласындағы аудандарда халық қатысатын бюджет жобасы іске қосылды. Жобаның алғашқы нәтижелері Еңбекші ауданынан көрініп отыр. Бұл туралы Еңбекші ауданының әкімі Ғалымжан Ілиясов 2020 жылға атқарылған жұмыстар бойынша тұрғындар алдында онлайн есеп беру барысында айтты. Өткен жылы Еңбекші ауданы Бадам тұрғын алабының тұрғындары үшін жағымды жыл болды. Халық қуанышына орай 331 абонентке ауызсу жүйесінің құрылыс жұмыстары жүргізіліп, пайдалануға берілді. Бадам 1, Бадам 2 тұрғын алаптарында ауызсу жүйесінің құрылыс жұмыстары жүргізілді. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында Бадам тұрғын алабында 331 абонентке ауызсу жүйесінің құрылыс жұмыстары жүргізіліп, пайдалануға берілді. Одан бөлек Абдулабад, Базарықпа тұрғын, Бадам 1 тұрғын алаптарында ауызсу жүйелерінің ағымдау жөндеу жұмыстары жүргізіліп, пайдалануға берілді. Нәтижесінде жыл қорытындысымен ауызсу жүйесімен қамту көрсеткіші 91,2%-ден 94,5%-ға өсті. Сондай-ақ Бадам тұрғын алабындағы 331 абонентті газбен қамтамасыз ету құрылысына бастапқы қаржы бөлініп, ішкі орам газ құбырын тарту жұмыстары жүргізілуде. Нысан 2021 жылға өтпелі. Табиғи газбен қамту мемлекеттік жүйе 86,6%-ді, жекеменшік жүйе 3,4%-ді құрайды. Қамтылмаған 10%-ді да газбен қамтамасыз ету 2021-2023 жылдарға арналған жұмыс жоспарына енгізілген. 16 елді мекен бойынша табиғи газбен қамтылмаған абоненттерді қамту үшін сәулетті жоспарлау тапсырмасы әзірленді. Ағымдағы жылдың 1 тоқсанында бюджетті нақтылау кезінде жобалық сметалық құжаттамаларды дайындауға қаржы сұралады. Қаржының бөлініне қарай жобалық сметалық құжаттамаларды дайындалып, биылғы жыл біз келесі жылға осы газ құрылысына қаржы бөлінеді деп күтіп отырмыз. Айтып өтейік, 2020 жылы Еңбекші ауданының инфрақұрылымын және кәсіпкерлік бағытын дамытуда жалпы 42 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартылып отыр. 2021 жылы 2500 жұмыс орнымен құны 59 миллиард теңгені құрайтын 11 жобаны іске асыру көзделген. Перизат Ортая, Абай Құралбаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.